Бірлік күні мерекесі қаладағы дағдарыс орталығында да атап өтілді. Мекеме қызметкерлері орталықты уақытша паналап отырған қыз-келіншектермен бірге мерекелік байқауға қатысты. Тұрмыста қысым көрген әйелдер мен балалардың тезірек қалпына келу үшін мұнда мәдени шаралардың маңызы зор дейді ұйымдастырушылар. Бұл үшін қаладағы бірнеше мекемемен келісімшарт бекіткен. Дағдарыс орталығының әр тұрғыны белсенді, түрлі мәдени шараларға тартылған. Бір жағынан өздерінің сүйіктісімен айналысып шығармашылық әлеуетін дамытуға мүмкіндік. Бұл жолғы мерекеге орай түрлі ұлттың салт-дәстүрін көрсетіп, ұлттық құндылықтарын паш етті. Зорлық-зомбылықтың мәселесі бүгін өте өзекті мәселе болып табылады, бірақ ол бүгін басталған жоқ. Әрине, біздер көп жылдар бұрын 2021 жылы алғашқы дағдарыс орталық ашқанда сол жерде көмекке мұқтаж адамдар бар екенін көрдік. Енді бүгінгі күнде көріп жатырмыз, мемлекет тарапынан үлкен қолдау бар. Міне, мемлекеттік дағдарыс орталықтары ашылғалы, оның ішінде заңгерлік, психологиялық, әлеуметтік көмек көрсетіліп жатыр. Бұл жерде аналар балалармен көптеген көмек алып, өзін осы қиын жағдайға түскен кезеңнен шығуына мүмкіндік бар. Орталықта 6 айға дейін тұруға рұқсат бар. Осы уақыт ішінде құжаттарын реттеп, бала-шағасын мектеп пен балабақшаға орналастырады. Ал өздері білім алып, кәсіп ашып, енді бірі тұрақты жұмыспен қамтылады. Бұл үшін орталық мамандары қолдан келгенше тырысып бағамыз дейді. Тағы да қамтамасыз етуге психологтар, дәрісті психологтарды алып отырық, және жақсы тәжірибелерді өзіміздің мамандарымызды оқытып отырық. Ол дейтін әрі қарайда өзіміздің орталығымызға, біздің аналар мен балдарға қол ұшын көрсетіп, ол дейтін көмек көрсетіп, олардың әрі қарай жолдарын нақталып кету үшін. Қазір орталықта 19 адам орналасқан, оның 7-і әйел, қалғаны бала. Мекемеге келген әр әйелге құқықтық, әлеуметтік, психологиялық, медициналық көмек беріледі. Райгүл Еншбай, Жанаділ Сағиев, Ақтөбе телеарнасы.